Әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіз. Арнаны тіркелуді ұмытпаңызда. Әңгіменің жалғасы. Жеңгелерім де әкем отырған жерде жөнсіз сөзге араласпай. Айтпақшы, сенің жеңгелерің сәлем салама деді Нұржан білгісі келіп. Жеңгелер тұрмақ апам сәлем салады әлі күнге қайнағалар мен апсындарына. Не үшін салады, апам үлкен кісі емес пе, дейді Нұржан өз анасының ешкімге сәлем салғанын көрмегендіктен. Қазақтың әйелі отағасым, жарым аман болсын деп, соның тілеуін тілеп сәлем салады екен, деді қазақы тәрбиемен өскен Мөлдір сұлу. Сен де сәлем саласың ба, біздің үйдегілерге? Әрине. Сенің көкелерің мен апаларың ауылыңның үлкендеріне сәлем салам. Сәлем ізеттіліктің белгісі деген апам. Саған үлкендер ауруханада кездесіп қалса, халатпен тұрып та сәлем саласың ба, деп күлді Нұржан сала берем. Қай жерде кезсе, сол жерде салам. Халатпен тіпті бетімде маска болса шеше салып сала берем, деп қыз жымиып еркеледі. Ақылдым сол, деп Нұржан сүйіптісін бауырына тартып маңдайынан сүйді. Сол сәтте Мөлдір қазақ қызбен сүйіспеген, қыз арына тиіспеген. Қыпша белден бір құшақтап маңдайынан иіскеген, деп Қадыр ақынның жырын төгіп жіберді. Мәрзия ұлы болашақ келініңізбен таныстырамын дегенге көңілі алып ұшып қаларалық автобуспен Алматыға таң азаннан жетті. Алдымен Жұбанышқа барды. Жырдай етіп баласының ғашықтығын, енді өзінің сол қызбен танысуға келгенін жеткізді. Бұрын көп сөйлей бермейтін қайынсыңысының бүгінгі сөз шеңдігіне таңданған жеңгесі, кенжеш, қуанышына ортақпын, қаласаң менде бірге барайын танысуға, деп ілесе жүрді. Жолда келе жатып кенжеш қызбен екі шешесі жатақханаға барып танысқанымыз қалай болар екен, негізі үйге шақырғанымыз дұрыс болар, деп тоқтап қалды. Жаманның ақылы түстен кейін кіреді дегендей, екі әйелдің есі енді кіріп аялдамадан кейін қайтты. Бұл ой Мәрзияға да ұнап, иә, шындығында. Нұржанмен хабарласайын, Мөлдірді алып келсін, деді қуанып. Ештен кеш жақсы дегендей. Кеште болса ойымызға түскені қандай жақсы болды, деп Мәрзия да құстай ұшып келеді. Қуанғанмен қорыққан бірдей дегендей есі шыққан екі әйел жолай дүкеннен тәтті тұрым алып үйге оралды. Көп өтпей-ақ есі қоңырауы да әндетіп қоя берді. Табалдырықтан еліктің лағындай сүйкімді қыз бала ұялатты. Нұржандарының қасында осындай көрсе көз сүйсіндірер ибалы қыздың еріп келгені шаңырақтарын шатқа бөледі. Екі енесі келіндерін қайда отырғызарларын білмей естері шықты. Бір жақсысы үйде қанатпен балалар жоқ болатын. Нұржан мен Мөлдірді залдағы үлкен үстелдің басына отырғызды. Үлкен үйдің төріне шығуға батылы бармай тұрған Мөлдірге Жұбаныш, қызым бүгін отыра ғой, қонақсың. Әлі уақыты келеді, төмен отырып шай құятын, деп қолынан жетектеп ақ дастарханның басына шақырды. Мәрзия шай құйып, жеңгесі ыстық қуырдағын тасып мәре сәре болысты. Екі шешесіне осындай көркем қызды әкеліп таныстырып отырғаннан Нұржанның да бақыттан басы айналып отыр. Мөлдір ғана ұяттан құлағының ұшына дейін қызарып төмен қарай береді, не кесесін, не қасығын шұқылап. Атын сұрап шай ұсынып қуырдақ салып берген соң Жұбаныш, Нурик, сен балалардың бөлмесіне бар, біз қыздарша сырласамыз, деп жігітті қуып жіберді. Мәрзия қыздан не сұрау керегін де білмейді, тек көзі тойып болашақ келініне қарай береді. Жұбаныш екі келін түсірген тәжірибесі бар, ене болғандықтан тізгінді өз қолына алды. Қыздың ұялып отырғанына қарамай, өздеріне керекті мәліметтерді суыртпақтап сұрап жатты. Ойындағы сұрақтарына жауап алып болған соң, Мөлдір жүр Нұржанның жанына апарайын, суреттен болса да біздің балалармен таныс, деп ертіп келді. Қызды жігітке осы қайта оралған соң, кенжешке, келін мынау, деп бас бармағын көрсетті де, енді балаға айт, айырылып қалмасын, деді. Мәрзия қуанғаннан ыржиып отыр. Осылай мәз болып құры отыра бересің бе, тездетіп құда түсу керек. Той, құдалық дегеннен қорықпа, бес ағаң бар, бес жеңгең бар. Сенің жалғыз қуанышыңда шаппағанда қашан шабамыз, деп еліріп алыпты ертең той басталатындай. Нұржандай алдымен әке шешесімен өзім танысам, солар сіздердің барар уақыттарыңызды белгілейді, деген деді Мәрзия баласына айтпай іс бастамайтын әдетімен. Кешіктірмей танысын ендеше. Осы жаздан қалмай балаңның басын құра. Әйтпесе жер түбіне жолдама беріп айдап жібереді, деп жеңгесі қорқытып та қойды. Сол күннен бастап Мәрзия ұлына тыныштық бермеді, тездет таныс, деп. Бір күні баласы, апа, сенбіге Мөлдірдің үйіне барып әке шешесімен танысатын болдым, деп келді. Ана байқұс баласының иығына бар жақсы сіңіліп, таңертеңгі автобусқа шығарып салды. Жалғыз Аллаға жалбарынып.
Келер сенбіде ауылға келетін соңғы автобуспен Нұржан үйіне келді. Апасы есік алдында жүр еді, баласының сұлбасы көрінгеннен қуанып дарбазаға жүгірді. Жақындағанда байқағаны, бұлдың назары төмен. Көңіл хошы жоқ. Шешенің басында мөлдірді бермейміз деді, Майкен деген ой сумаң етті. Нұржантай сені ертең келеме деп отыр едім деді, баласының сынық қабағына мән бермегенсіп. Келдік қой. Қалайсыз деді де ұлы үйге кіріп кетті. Құдайым ай, бұған не болды екен? Деп қамыққан Мәрзия үйді беттей алмай, аула тіршілігімен айналсоқтап жүріп алды. Қашанғы жүрсін, қас қарайған соң үйге енді. Нұржан өз бөлесінде болғанымен жарығын жақпапты. Есігіне жақын келіп үңіліп еді, кейіншең төсегіне құлаған баласын көрді. Мазасы май ішкендей болып бірдеңе болғаны анық деп ойлай берді. Нұржантай көже дайын тұр еді, ішесің бе деді дауыстап. Жоқ, ішкім келмейді деді ол. Тәбеті болмай тұр, бір сұмдық болғаны анық жүрегі бір жаманшылықты сезетіндей езіле соғады. Апа, сөйлесуіміз керек деп баласы төсекті сықырлатып көтеріліп отырды. Анасы жарықты қоса кіріп, қарсы алдына тізерлеп жайғасты. Екеуі де біраз үнсіз қалды. Бір кезде баласы, мөлдірдің әкесі анаңмен сырласып шыққан тегіңді нақтылап келдет деп зілденіп айтты. Мәрзияның мына мәлімдемеден жүрегі тас төбесіне шыққандай болды. Мұндай сөзді естігенше өлгені жақсы еді ау. Өзінің Нұрғалимен өткізген бір айлық қызығының өтеуіне, ішке біткеннен әркімге мазақ, әр уақ тілдінің тілінде, көзінің көзінде болып жалғызы келеді. Жаныма жалау болады деп тапқан ұлды дұшпанның табасына, достың күлкісіне қалдырып, тірідей отқа қыздырып жүргендей. Туғаннан әркімнің қабағына қарап, табаларын естісе де естімеген болып, анасына бір сырын білдірмей келе жатыр еді. Осы жолы жасыруға болмай қалды. Енді қайтпек. Бір тізерлеп әлі отыр. Айтарға сөзі өзін атарға оғы жоқ. Әлдебір уақытта Нұржан, апа, мен сізге айтып отырмын ғой деді. Бүгін баршыныңызды ақтарсаңызшы, мені кімнен тудыңыз деді. Ойбай, енді қайттым. Не деймін деп Мәрзия іштей шыңғырып жіберді. Қой, шындықты айтпасам болмас деді де, салбырап кеткен басын көтеріп ұлына қарады. Яттан өлі жаздап, күллі өмірін көз алдында қайта өткізіп баласына айтып шықты. Енді әкемді тауып, тілдесуге болар ма екен деді, Нұржан тығырықтан жол іздегендей. Сені босанатын кезде берген телефондарына хабарласқанда әріптестері ол кісі біздің мектептен ауысып кетті деген болатын. Есім шығып жүріп қайда ауысқанын сұрамаппын да. Оның қай атаның баласы екенін білмеуші ма едіңіз? Ол заманда ешкім жүз, ру сұраспайтын. Мой адрес Советский Союз деп жүре беруші едік қой. Дәуде болса кіші жүз, оның ішінде адай шығар деп жобалап берді баласына. Нұржан тағы біраз үнсіз қалды да, апа, енді сіз мөлдірдің атанасына барып, осы тарихты айтып берсеңізші деді, содан басқа амалы қалмағандай. Барайын, егер менімен сөйлессе деді, байқұсана перзент үшін не істемейді, бетінің арын бес төгіп болашақ құдаларға да бармақ болды. Араға апта салып Мәрзия жеткен бақұлының бәйбішесімен кезетін болды. Жанына жұбанышты ертіп алмақшы болып еді ұл қарсы болды. Апа, мұндай өте құпия нәрсеге басқа біреуді ерте барғаныңыз ыңғайсыз болуы мүмкін. Өзіңіз ғана барып сырыңызды ақтарыңыз деп өзінше жөн көрсетті. Қарап отырса ұлынікі де дұрыс. Алдымен қыздың анасына ұқтырып алсын, содан кейінгісін көре жатар. Уағдаласқан күні таңертеңгі автобуспен жолға шықты. Нұржан анасын саяхаттан күтіп алған бетте мөлдірдің үйіне тартты. Пәтер қоңырауының түймешесін басты да, апа, енді өзіңіз кіресіз деді. Сенше, мен қалай дегенше болған жоқ арғы жақтан есік кілтінің сылдыры естілді. Мен беттемей қалыппын деген ұлы баспалдақмен төмен қарай жүгіре жөнелді. Сол аралықта есік ашылып арғы жағынан ақ орамалы бар әйел көрінді. Сәлеметсіз бе деді Мәрзия, мен Нұржанның анасымын. Сәлеметсіз келіңіз, хош келдіңіз деген мөлдірдің анасы қонағына жеңіл шарқай ұсынып төргі бөлмеге бастады. Үйдің іші тып-тыныш. Жайғасып отыра беріңіз, отағасымыз қызметінде. Ұлдардың отауы бөлек. Мөлдір сабағында. Деді мейманы алаңсыз болсын дегендей кейуана. Мәрзия жұмсақ диванға жайғасып жан жағына көз салды. Тірелген жиһаз, көз қарықтырар дүние жоқ. Бәрі керек, бәрі қарапайым. Шай іше отырып танысайық деп әйел ортадағы үстел үстіндегі ақ жайманы сыпырып алды. Үстелде дәмнің неше түрі самсап тұр екен.
Үлкен ақсамауырды көтеріп келген отанасы, қолыңызды шайсаңыз, ана оң жақта деп қол жуғыш бөлмені нұсқады. Енді танысайық. Менің есімім Кербез. Мөлдірдің анасымын. Әкесінің ата жеткен, үш ағасы мен жеңгелері бар. Қыздан жалғыз, баланың кенжесі деді, шай кесені алдына қойып жатып. Менің атым Мәрзия, Нұржан менің жалғыз балам. Әкесі жоқ деген таныстықтан соң екі әйел сырласып, мұңдасып ұзақ отырды. Жағдайды түсінген Кербез, енді бұл жайды әкемізге жеткізуім керек деді. Танысып мен айтайын деп келе жатқан Мәрзияға, жоқ. Бізде тәртіп басқа. Еркекке қарап не болса, соны айта бермейміз. Мен алдымен ұлдарымен ақылдасамын, солар әкелеріне айтат деді, безіл деп қызанасы. А, жарайды онда, енді мен қайдайын деді, өз сөзіне ыңғайсызданған Мәрзия, жақсы онда. Ендігі хабар бізден болады деп Кербез қоштасып, есікті ашты. Мәрзия жедел сатымен түсіп сыртқа шыққанда қарсы беттен ұлы жүгіріп келді. Осынша уақыт көңілі күпті бол күтіп жүрген екен. Бірден, қалай апа деді. Үйдің алдындағы аллеяда сәкіде отырып Мәрзия ұлына болған жайды қолмен қойғандай тәптіштеп жеткізді. Екеуі саяхатқа жеткенше қас қарайып, Мәрзия соңғы автобусқа ілінді. Нұржанды ешкім Семейге баратын жолдамадан құтқарып қала алмады. Мөлдірдің анасымен сырласып кеткеннен кейін олар тарапынан хабарласқан жан болмады. Мәрзия іштей профессордың отбасымен сияқты жалғыз баста елдің тегі жоқ баласына жалғыз қызын неге берсін. Бізді менсінбегені де, Мөлдірдің де ұлыма деген махаббаты жалған болып шыққаны ғой. Біздің жоқ жітік екенімізді білді де баламнан сырт айналды деп күйзеліп жүрді. Бірақ ұлына тіс жармады. Баласы да анасына қызымен кездескенін, оның әкесіне бата алмай ең болмаса менің курсым жоғарыласыншы, әйтпесе әке мен ағаларың рұқсат бермейді деген бос белбеу шешімін айта алмады. Мөлдірге, сені алып қашып кетсем қайтеді деп еді қыз шошып кетті. Ой, Нұржан қаланың ішкі істер департаментінің орынбасары, менің үлкен ағам ғой. Әкем соны алдына салып алып қайда қашсақ та тауып алады да тартып алып кетеді деді. Мына түріммен саған ешқашан қолым жетпейтін шығар деп мұңайды жігіт. Жаным тағы бір жыл шыдашы. Бір жылға қоян терісі де шыдайды дейтін апам. Менің де оқуымды аяқтайтын уақытым жақындайды ғой деп еркелеп мойнына оралды. Екеуі біраз қыдырғанда Мөлдір неге сонша көңілсізсің деді. Неменеме жетсем, сенен аспандағы ай жақын қайда жүрсем де жүзін көре аламын. Ертеңнен бастап сені көру мұң болғалы тұр ғой деді Нұржан ертесіне Мөлдір мен Мәрзия Нұржанды шығысқа баратын пойызға шығарып салды. Анасына апа Мөлдірді енді бір жыл шыдасаң, алып қашсам да келінетіп түсіріп берем деп әзілдіп құшақтап бетінен сүйіп қоштасты. Амандық болса бір жылда өте шығар, Мөлдір уағдасын ұстаса деп үлкен үмітпен дәрігер азамат жаңа жерге, жаңа өмір бастауға бет алды. Арнайы жолдамамен келген жас хирургты облыс орталығындағы әріптестері құшақ жая қарсы алды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының бастығы өзі қабылдады. Қош келдіңіз, Нұржан Қалқабайұлы деп қарсы алды. Өмірі өз атына әке атын тіркестіріп көрмеген оған Қалқабайұлы деген бір түрлі естілді. Сала басшысының алдына келіп тұрып, бұл менің әкем емес, нағашымның аты еді деп түзете алмады. Түзеткенде кім ұлы демекші? Сол сәттен бастап Нұржан Қалқабайұлы болып шыға келді. Департамент басшысы жыл соңына дейін пәтер беретінін, жолдама мен келген жас маманға барлық жағдай жасалатынын айтып шығарып салды. Күллі Семей халқы хирург Қалқабаев қашан келеді деп күтіп жүрген бе, күні бойы алдынан адам үзілмейді. Жоспардағы оталар, жедел жәрдеммен түскендерге жасалатын экстренно деген оталар бар таңның атқанында келгеннен күннің батқанын байқамайды. Тек түнге қарай жатағына оралғанда ғана есіне анасы мен сүйгені түседі. Түн болса да қаларалық байланысқа шығып дауыстарын естіп барып көзіледі. Мөлдір екеулеріне жер шалғай болғанымен жүректері бірге. Ештеңе айтпаса да бірін бірі ұғады. Екеуі екі жақта тұтқаны ұстап үнсіз қалатыны да бар. Анасына апа жаңа жылға қарай пәтер берсе жаныма көшіріп алам деп қуантады. Мөлдірге пәтер алып апамды көшірем алдымен, содан кейін сені алып қашам деп әзілдейді. Сағындым деген сөзін мият етіп күнін өткізуде. Денсаулық сақтау басшысының уәдесі созылып кетті. Алматы сияқты емес, бұл жақта қыс ұзақ әрі ауыр екен. Сүкірік аяздар мен қарлы борандар көз аштырмайды. Суықтан бүрсеңдегендермен бірге бүрсеңдеп ауруханаға келгенімен ондағы жұрттың ықыласынан жылынып уақыты зымырауда. Пәтер алмаған соң анасында алдыра алмады,
мөлдірге де жете алмады. Жұмыстан да байлаулы атай болып шыға алмайды. Көктеммен бірге жылт еткен жылмықтай болып көптен күткен хабар келді. Нұржанға жаңа салынып жатқан шағын ауданнан 2 бөлмелі пәтер тиді. Жаңа ауданның жаңа үйлерінде жөнді жылу жоқ екен. Үйді тапсырды деген аты ғана. Жұмыс арасында жүріп қайта жасатып шықты деуге болады. Апасын алдырса, мына ми батпақта қалай жаяу жүреді деп жердің құрғағанын күтті. Сөйткенше жаз басталды. Мөлдірге деген сағыныштан жұмыс істей алмай қалды. Дауысын телефоннан естігеннен жан дүниесі ел жүріп, бәріне қолды бірақ сермеп Алматыға қашқысы келеді. Оған келіп кеттесе, әкем жібермейді ғой, бар сылтауы. Осы қыз менен айнып кетпеді ме? Деп ойласа жүрегі мұздап қоя береді. Өзі екі сөйлемейді, айтарын кесіп айтатыны бар болғанымен осы мөлдірге келгенде әлсіз. Хатты айта алмай ақырын күтіп жүргені сол. Жадырап жаз келді, жайқалды өлкеміз. Неліктен өзгерді, мінезің ерке қыз деп әндетіп, назын айтуға қызметтен әрең бір жетіге сұранып Алматыға ұшып келді. Мөлдір өзі қарсы алып, бауырына еніп кетіп құшақтай алғанда, екеуі бірге қайтадан көкке ұша жөнелгендей болды ғой. Енді бөлінбеспіз. Дебет. Болмады. Профессор өз ұстанымынан қайтпапты. Биыл жазда мөлдірге тағы қосыла алмайтынына көзі жеткен Нұржан мойнын қысып семейдің ұшағына отырды. Мөлдір жанары мөлтілдеп қала берді. Бұл сапарда шешкен жалғыз мәселесі зейнетке шыққан анасы күн жылы жер қарада жанына көшіп баратын болды. Мәрзия баласының жүрегін қанша жараламайын десе де осы жолы ойындағысын ақтарды. Балапаным ай, менің адасқанымнан өмір жолым бұзылып, бағым байланбаса болар е. Кім сүйгеніне қосылып жатыр дейсің, мөлдірден басқа қыз құрып қалмаған шығар. Сендей жігітке қуана күйеуге шығады басқалары. Осы жердің де халқы жақсы көрінеді. Ойлан деді. Апа, менің жарым тек мөлдір болады. Ол айнып кетпесе, мен айнымаймын. Маған мөлдірдей ұлтжанды әке мен жар сылайтын ана тәрбиелеген қыз керек. Әкем мен шешем ұлттық қағиданы бұзған екен деп, мен де бұзбаймын. Мөлдірдің әкесі маған ұлттық асыл қасиетімізді ұқтырды. Енді біз соны сақтап, жалғастыруымыз керек. Шындығында сонда ғана біздің ұрпақ сапалы болады. Сау ұлт болу әр қайсымызға байланысты. Деп анасының көзін ашып, санасын оятқандай болды. Жалғызымның жолында жаным құрбан, қазанымды көтеріп сол қайда болса, сонда қайнатам деп семейдің қарлы бораны мен аязына да үйренді. Мөлдір соңғы курсқа өтті. Анасы кербез қызының үйкішік болып сабақтан келе компьютерге байланып қалатынын ұнатпайтын. 2-3 жыл бұрын бір жалғыз басты әйелдің баласына күйеуге тиім деп әкесін әбігерге салғаны есінде. Оның шешесі келіп осы әңгімені мөлдірдің папасына айтыңызшы. Балалардың махаббатына менің тұрлауы жоқ тағдырым кедергі болмасыншы. Баламды кімнен тапқанымды білмейтіндей көшеде жүрген қыз емес едім. Ақылым толып, оң солымды танып ақ туғамын. Әкесі де тәп тәуір қызмет жасаған азамат еді. Сіздерге ешбір қаны араласпайды, тіпті жүзі де келмейді. Еліне ұшса құс қанаты талатын, ат тұяғы жетпейтін ақ жайықтың жағасынан. Осыны жеткізіңізші. Батасын берсін. Сіздерден хабар болсымен елші жіберейік деп ағыл тегіл жылап адасқанның алды, жүн, арты, соқпақ деп сырын айтып кеткен. Жігіттің анасының аманаты мойныма жүк болмасын деп күйеуі жеткенге жеткізген. Әңгімені соңына дейін тыңдаған жары, кербез, бұл әңгіме осымен тоқтасын. Қыз әлі жас, ең болмаса оқуын аяқтасын деген болатын. Әулеттерінде еркектің сөзіне қарсы келу, шешімін талқылау деген болмайтын. Сондықтан қызының сезімін түсініп, жігітті қанша аяса да күйеуінен аса алмай, мөлдірдай, жігітіңе айтарсың, әкең әзірге келісім бермей отыр. Сен оқуыңды бітірсін деді деп жұқалап жеткізген. Бейшара қызы не дейсін күні бойы бөлмесін жауып алып жылап, тамақ ішпей аштық жариялады бар болғаны. Ертесіне көзі бұлаудай болып сабағына кетті. Содан бері томаға түйі. Нұржан мөлдірдің диплом алатын салтанатына арнайы келді. Мақсаты тағы да әкесінің алдынан өтіп құда түскенге елші жіберту болатын. 6 жыл оқып, қызыл дипломға бітіріп шыққан қыздың қуанышында шек жоқ. Үйге келіп еңбегінің нәтижесін, қызыл қатырмалы дипломын алдымен әкесіне көрсетті. Міне, бұл мақтанарлық іс. Енді шешен екеумізден көрімдік мынау деп арасына конвертке салынған сыйлығын берді де маңдайынан сүйді.
Анасы бетінен сүйіп, көкелерін саған кішкентай темір тұлпар әзірлеп жатыр деп қуантты. Нұржан мен екеуі осы жолы бір тоқтамға келеміз, әке алдынан бірге өтеміз деп келіскен. Соны қалай айтарын білмей басы дал болды. Апасын айтқаны мен бәрі бір ол әкесіне жеткіз алмайды. Бір батырлық керек екенін сезініп, әрі сонша жыл жер түбінен жолына қарап жүрген Нұржанға деген аяушылығы жеңіп, әке, менен бір өтініш бар деді. Айта ғой, бүгін жеңіс сенде, сенің күнің деп көзілдірігін шешіп, назарын аударып тыңдай қалды әкесі. Әке, апа сіздерден өтінем Нұржанды тағы да бір тыңдап көріңіздерші деді, ұялғанына ақ жүз алдырап. Ол кім еді деді әкесі ұмытып қалды ма, әлде әдейі солай деп тұр ма. Анасының көзі атыздай болып қызына қадалды. Баяғы жігіт қой алдыңызға келген. Мен оқуымды бітірдім, ол әлі күтіп жүр деді, дауысы ішкі жан дүниесіндей дірілдей шығып. Е, ана бала ма? Не ол әлі жүрме соңында? Мен оған айтып едім ғой, тегі белгісізге бөктертіп жіберер балам жоқ екенін дегенде әке үні зілді шықты. Орнынан тұрып кетпек болып көтеріліп барып неге екенін қайта отырды. Әке оның анасы келіп апама барлық жағдайын айтып кеткен, сізге жеткізбеді ме? Балапан кеткен қателік ауызбен айтып іштен шығарғаннан түзелмейді. Сондайды жібермеу әр адамның парызы деп кемпіріне назар аударды, осыған сен кінәлісің дегендей артынша дауысын сәл жібітіп, ол бала өзі қайда, не істеп жүр деді қызына қарап. Қызын аяды ма, сөзге енді шешесі араласты, сол жылы оқуын бітірген соң Семейге жолдамамен жіберіпті. Сонда пәтер беріп шешесін қолына алыпты деп. Не оқып еді? Хирург екен. 3 жыл істеп жақында қалалық ауруханаға бас дәрігерлікке тағайындалыпты. Сен мұның бәрін қайдан біліп алғансың деп бәйбішесіне жақтырай, алая қарады, е, сол жақта екен да деп өзімен өзі сөйлегендей болып кабинетіне тартты. Бұл үйдің тәртібінде ол бөлмеге орынсыз ешкім бармайтын. Қыз бен анасы тым-тырыс отырып қалды орындарында. Мөлдір әкесінің жөнді сөйлеспегені Нұржанды қаламаған екенін түсінді де анасын айналдыра бастады. Апа әкесінің тастап кеткеніне Нұржанның не жазығы бар? Дәстүр дала заңы деп сонша тергейтіндей. Бұл 19-шы ғасыр емес, 21-ші ғасыр ғой. Мөлдірдай ата-баба салты қай ғасыр дегенге қарамайды. Ғасырлар бойы қазақ ұлтының сапасын жақсарту үшін сақталып, ұрпақтан ұрпаққа ұласып келе жатқан ғұрып. Соны сақтау әрбіріміздің парызымыз, балам. Оны біреу біліп, біреу білмейді. Сұрағанға әкесі жоқ, ажырасып кеткендей салмайсыздар ма, деді қызы жолынып. Адамнан жасырдық дейік, Алладан қалай жасырамыз? Артының қандай боларын кім білген? Қан араласып туыстарын алып жатқан мына көрші ұлттарды көріп жүрміз. Өзің доғдырсың, ол да доғдыр деп анасы да қояр емес. Апа, біз туыс емеспіз. Ол кіші жүз, мен ұлы жүз. Бітті қашып кетем деп қыз жер тепсінді. Перзентінің мұндай мінезін көрмеген кербе шошып кетті. Мына қар қашып кетіп әкесі мені өлтірер деп ойлады ішінен. Байқағаны қызы жай сөзге көнер емес. Мөлдір үлкен жеңгене айтып көр, ағаларын әкеңді көндірсін. Содан басқа жер бітінде жігіт құрып қалса деп бұл да сілкініп ас үйге кіріп кетті. Мөлдір бұл жолы жыламады. Жылап көрген, аштық жариялап та көрген, ешкім тыңдамаған. Енді қалғаны тек қашып кету деп ойлады. 3 жылдан асты 1000 шақырым жерде сағынышын үмітке орап, жанын шүберекке түйгендей болып жүрген Нұржанды ойласа, ұйқысы шайдай ашылады. Кешіктірмей кіші жеңгесіне бармаққа бел буды. Мұндасы да сырласы бола білетін ақ жеңешесі, Мылдерчик, сенің дипломыңа ертең ағаларымен бірге барып құтты болсын айтқала жатыр еді. Өзің келіп қалыпсың төрлет деп қуанып жарқылдай қарсы алды. Ағаларыңның керемет әдемі көрімдігі бар деп тосын сый құпияны да жариялап қойды. Шақшадай басы шарадай болып жүрген қыз жылдарға созылған Нұржан екеуінің махаббат тарихын, әкесі мен апасының мылтықсыз майданын түгелдей айтып, жан дүниесіндегі бүгінгі төңкерісін ақтарып салды. Жігіттің осында жүргені мүмкін болса биыл үйленбек шекендіктерін мәлімдеді. Жағдайларың үлкен мәселе туындатып отыр екен. Мен басқалармен алдын ала сөйлесіп түсіндіруге тырысайын. Содан соң барып әкеміз бен апамызға ойымызды айтамыз деп шығарып салды қайынсыңысыне жақсылап бір қуырдақпен шай берді де. Мөлдір көңілі жақсылықтан күпті болып әлі Семейге кете алмай жүрген Нұржанға бұл хабарды жеткізді.
Екеуі киноға барып, соңынан мейрамханадан тамақтанды. Жеткен бақұлының әулеті жиналып кенжетайларының жоғары дәрігерлік білім алғанын тойлап, кәрістердің кішкентай ғана көлігін сыйға тартты қыздарына. Жеңгелері дұрыстап жеткізгенде диплом қуанышы біткен соң, бойжеткендерінің тағдыры жайында сөз қозғалды. Үлкен жеңге Гүлнәр Нұржанның құдалар жібергісі келетінін айта бастап еді. Қайнатасы қолын көтеріп, Гүлнәр, шырағым, бұл мәселеге осыдан 3 жыл бұрын төшке қойылған деді. Атасына қарсы сөз айтпақ түгілі алдын кесіп өтіп көрмеген келін тілін тістей алды. Мөлдірдің жүрегі аузына тығылып, көзі боталап кетті. Соны байқап қалған үлкен ағасы, ол жігіт келсін, танысайық та, әке деді қызығушылық танытқандай болып. Мен көргем, бала адамын жоқ. Бірақ шыққан тегі болдыр. Мен соның бәрін біле тұра, ғасырлар бойы бабамнан келе жатқан қағиданы, дәстүр салтты бұза алмаймын. Әке, біз мөлдірдің талғамын қолдауымыз керек қой. Ол жігітпен өмір бойы қарындасымыз тұрады, біз тұрмаймыз ғой деді ортаншыл. Әкем айтса, бекер айтпайтынын білесіңдер. Тегі дұрыс болу керек. Ертең елге кімді көрсетеміз? Жалғыз қарындасымызды көрінгенге жетектетіп жібере алмаймын деп үлкен ол әке жағына шыға келді. Әулеттің келіндері өзара сыбырласа жөнелді. Кербез бәйбіше ақсақалының аузын бағып отыр. Төр алдында төбедей болып отырған әулеттің әкесі тамағын кенеп балашағаның назарын аударды. Үстел басындағылар жалт-жалт қарасып құлақтарын тіге қалды. Жеткен бақұлы, балаларымның ішкі өміріне жүгенсіз араласпаушы едім, ақылдары бар, өзді деп. Бұл жолы ата-баба жолынан ауытқып бара жатқан соң мөлдірге шек қойып отырмын, шырақтарым деді даусына зіл араластырып. Мына сөз қамшы болып тиген мөлдір орнынан атып тұрып бөлмесіне жүгірді. Жап-жақсы басталған диплом тойының берекесі кетті. Келіндер де атасынан кешірім сұрай, сала бір-бір ыдысты ұстап асханаға беттеп еді әкенің. Отырыңдар деген айбарлы әмірі естілді. Үшеуі де қайтадан орындарына отыра-отыра қалысты. Аз кем тыныштықта көрші бөлмеде қыз баланың жылаған дауысы естіліп қалды. Оны елемегендей болған әулет басшысы жағдайды ұқтырайын деп қайта сөз бастады. Қазақ пен қазақ түп тұқияның кім? Бабаң кім? Қай жүсің? Елің кім? Руың кім? Атаң кім? Түп тамырын кім деп жөн сұрасқан. Қазақ осындай маңызды сұрақтар мен шежіре қайырып, сұрақ қойылып отырған адамның болмысы мен шығу тегін біліп жаратылу тарихын, яғни генетикалық тұрғыдан толық түсінген. Шежіресін қайырып сұрақ болғаннан кейін, бір ата тек екі. Үрім бұтақ. Үш. Төрт жұрты, өз жұрты, тай жұрты, нағашы жұрты, қайын жұрты жайлы тәпіштеп отырып сұрап, қан тазалығы арқылы ұрпағымызға жақсы немесе қандай жаман шежірелік ақпараттар тасқынның кетіп жатқанын саралаған. Мен мұны сендерге ойдан шығарып отырған жоқпын, бұл қағида. Ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан жазылмаған заң. Мен оны шежіреші Тоқтар Абыз дегеннен де оқыдым. Қазір совет заманындағыдай емес, барлық тарих ақтарылып, дін-ислам оқытылып жатыр ғой деп бір қайырды. Кеседегі шайынен ұрттап ары қарай жалғастырды. Нұржанның мөлдірге еріп осы үйге келгеннен бергі оқиғаларын байсалды қоңыр дауыспен баяндап шықты да, Нұржанның анасы ұстаз екен, осы жағдайға да жеңіл жүріспен бармаған көр. Біздің әулет оны түсініп қабылдағанымызбен, ғасырлар бойы өмірге ұрпағын адал жолмен әкелуге айрықша мән берген бабаларымыздың аманатын қайтеміз. Ғасырлар бойы небір зұлматтарға кезіксе де, өзіміздің ұлттық сипатымызды жоғалтпай, өркениет көшіне ілесуімізге мүмкіндік берген, елдік санамыздың сақталуына тікелей ықпал еткен рухани құндылықтарымызды келер ұрпаққа жеткізу әр қайсымыздың парызымыз. Бабаларымыз ұлт сапасын сақтау үшін жеті атаны сақтаған. Некелі жардан перзент сүюді мақсат тұтқан. Дінімізге мүлде қайшы, ұлттық санамызға жат жағдайларды істегендерді елден шеттеткен. Тіпті зинадан туғандарды бөлек жерлейтін болған. Некесіз баланы көрдемше деп қатарға қоспаған. Жаугершілік заманда сапқа тұрғызып санат қалмаған. Жеті атасын білмеген жетесіз деген. Ата-бабамыз ұрпағының баталы, некелі жұрттан тарауына мән бергені сондықтан. Қасиетті қара шаңырақ ұғымымен некелі текті ұрпақ жалғастырған. Осының бәрін біле тұра мен ақсақал басымен қалай өз батамды берем, араларында махаббат бар екен деп. Заман басқа екен деп.
Егер мен сияқты әрбір әке бабалар қағидасын сақтаса, әрбір ана қызын адал перзентті дүниеге әкелуге тәрбиелесе, пешенесіне тексіздік таңбасы басылған көрдемшелер дүниеге келмесе деп қызынып барып әрең тоқтады. Айбарлы әке сөзін ешкім бөлмеді. Айтып отырғанның бәрі орынды, жүрекке қонымды болған соң отбасы мүшелері үнсіз тыңдады. Үйдің кенже ұлы болған соң еркінде өсіп, еркелеп сөйлеп қалған болады. Әке айтқаныңыз өте дұрыс. Ұлттық салт-дәстүрді сақтау бәріміздің борышымыз. Бірақ алданып қалған Нұржанның анасы баласын қазіргі кейбір әйелдерге ұқсап тастап кеткен жоқ қой деді. Дәл осы сәтті пайдаланып кербез бәйбіше, оның үстіне жақсылап тәрбиелеп, өсірді деп ұлына қосыла кетті. Ана бөлмеде жылап жатқан қызының жағдайын ақтағандай. Ел іші болған соң бір оқыс жағдай болады екен. Өкініштісі сол жағдайдың біздің отбасына кездескенін қарашы. Солай ма, әке деп үлкен ұл тағы әке ыңғайына жығыла кетті. Әке, бай құс қызды ешкім ақ некелі жар болуға шақырмаса не істей? Баяғы заман емес атастырып, не зорлап біреуге қосатын. Өмірден түксіз өтеме, не жар жоқ, не бала жоқ деп кенже қарсылығын тоқтатар емес. Әкесі Болаттың айтып отырғанында да шындық бар ғой. Қазір жалғыз қалған кәрі қыз көп. Өзіңіз білесіз, бір танысымыздың қыздарының алды елуге келді, үш қызы да оң жақта әлі отыр. Ол бүгінгі қоғамның үлкен бір дерті болып тұр ғой деп кербез кіші ұлды жақтап шықты. Сонда немене бай алмады екен деп көрдемшені көбейте ме? Ол баланың тағдыры не болады? Әлде бала деген ойыншық па, жалғыздықтан қорқып әркім жасап алатын деп ақсақал көз алар бәйбішесіне қадалды. Әңгіменің ушығып бара жатқанынан сескенген үлкен келін, Жәмилаш. Шайды ыстып жіберейікші деп жұрттың назарын дастарханға аударды. Үй бұл бәрі суып кетіпті ғой, сөйт, құлыным деді ен. Оған дейін аяқ жазайық деп үлкен ұл үстелден тұрды. Үлкен жеңге мөлдірдің бөлмесіне кірді. Қыз әлі өкпелеп төсегінде жатыр екен. Жаным сол, сенің жағдайыңды түсінем. Әкем сабасына түссін, тағы сөйлесеміз деді де көрпесінің сыртынан қапсыра құшақтап. Әкем түспейді сабасына. Міне 4 жылға аяқ басты әлі ашула деп өксіп-өксіп қалды қыз. Ағаларың тағы сөйлесет деді жеңгесі. Келісім бермесе, түбі қашып кетем. Онсыз да мені жолдамамен Астанаға бөлген деді қыз сілкініп. Сен шынымен сол суық жаққа кетпекшімісің? Кетем жаңа Елорда, жастардың қаласы. Болашақ сонда. Нұржан мен жаңа ортада өмір бастаймыз деді қыз басын көтеріп отырып. Жүріңдер, ыстық тамақ келді деп ортаншы келін бұларды дастарханға шақырды. Алдыңғы басталған әңгімеде бір шешім шығарғысы келген кенже ол әке, мен артық айтсам кешіріңіз. Мен енді Нұржан мен өзім сөйлесемін деді, кішкентайынан әкесіз қорланып, өмір тауқыметін тартып өссе де, бүгінде сүйгеніне адалдық танытып қанша жыл болды, еркек басымен күтіп жүр. Мен оны қолдаймын деді, оң қолын көтеріп. Үлкендері бауырларының мына өжет шешіміне не қарсы боларын, не қосыларын білдірмей үнсіз қалды. Тетелесінің өздерін қолдағанына іштей риза болған мөлдір көзі жәутеңдеп жеңгелеріне қарады. Балаларының өзінен бір кесім күтіп отырғандарын түсінген қария, балаларым сендер мені ескілікпен қатып қалған қырсық шал деп отырсың деп. Жоқ, жалғыз қыздың жолын кесіп отырған қайырсыз әке деп отырсыңдар ма деп даусын қатқылдау шығарды. Әке, қойыңыз бізге не болыпты деп үлкен ұл қозғалақтап қойды. Мен ата-баба дәстүрін ұстанған адаммын. Мына аналарың да солай. Өзім қазақпын деген басқа әке-шешелер де солай деп ойлаймын. Сондықтан жеті атаны сақтап, ақ некелі жар сүйіп, сендер сияқты ұл қыз өсіріп отырмыз. Менің осы жолымды менен өрбіген ұрпақ, сендердің ары қарай жалғау парыздар. Иә, қазір заң басқа, заман басқа. Сүйгендеріне қосылып отырсыңдар, өз талаптарыңды орындатып жүрсіңдер. Сол талаптың өзін ата баба дәстүріне сай, сол шеңберден шықпай жасатып, жастарға бағыт беру ата мен ананың міндеті. Иә, шалыс баспайтын, адаспайтын пенде болмас. Адасқанның айыбы жоқ, қайта үйірін тапқан соң деген ата сөзі бұл жағдайға келмейді. Соның бәрін біле тұра мен қалай батамды беремін. Мен өлгеннен кейін бір заманда үшеуіңге осылай қиын болса да қатал үкім жасауға тиіссіңдер осындай жағдайда. Егер менен тарасаңдар. Сонда ғана бабалардың әруағы разы болады деп тоқтады. Ақсақалдың ешбір келісім бермесін білген бала шағасы бұл әңгімені осымен тоқтатты. Көңілсіздеу болып диплом жуу кеш аяқталды. Ағалары кеткен соң анасы қызының бөлмесіне келді.
Маған үкім шықты, сонымен құттықтағалы келдіңіз бе деп шешесінің бөлмесіне кіргенін ұнатпады ерке қыз. Қой үкімі несі? Үміт ешқашан үзілмейді. Әкең әлақ сабасына түсер деп келе жатыр еді, қызы жолып алғандай түспейді. Көзім жетті. Мен Астанаға кетем. Ендігі өмірімді жалғыздықта өткізем деді. Әй, балапаным-ай, екі оттың ортасына мені салдыңдар-ау деп әлсіреп қызының төсегіне қисая кетті. Апа. Апа деп шырылдап мөлдір анасының басын сүйеді, не болды сізге? Қан қысымым көтеріліп кетті ме, басым айналып қоя берді ғой деді аналқынып. Қайтсын көзінің қарашығындай жалғыз қызы дүниеден түңіліп жатса. Ата-анасын сүйгенімен қосылуға көндіре алмаған мөлдір тамыздың тамаша бір күнде Астанаға тартты. Ұшақпен Елорда әуежайына келіп түсті. Еңбек демалысында жүрген Нұржан алдынан шығып күтіп алды. Екеуі қол ұстасқан қалпында қалалық денсаулық сақтау департаменті басшысының алдынан бірақ шықты. Ұзын бойлы, қиылған қара мұрты бар департамент басшысы Мәжит Шайдаров таныстықтан соң ерлі зайыптысыңдар ма деп сұрады. Жоқ, әзірге. Мен Семей қалалық ауруханасының басшысымын. Бізді кім Елордаға шақырсын? Содан екеуміз екі жақта қосыла алмай жүрміз деп әзіл араластыра жауап берді Нұржан. Бір-біріне жарасып тұрған, жастарды көріп көңілі толған Мәжит Зейнолұлы, сенің негізгі салаң қалай деді. Нейрохирургпын. О, бізде нейрохирургиялық орталық ашылып жатыр. Екеуіңді де сонда жіберейін, бірге бастаңдар қызметтеріңді деп жігітке қолын ұсынды. Әңгіменің соңы. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисте деген бөлім бар. Осы плейлисте бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер жинағы бар, аудиокітаптар бар, нақыл сөздер бар, қызықты мәліметтер, үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар, қазақша рецептер, қолөнер бар. Осы жерге кіріп, өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар. Мысалы, қазақша әңгімелер, аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе, осы жерге кіріп, осылай өзіңізге ұнаған, өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар. Барлығы өмірден алынған, болған оқиғалар. Сондықтан менің каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап отырыңыздар. 100 000 оқырманға жетейік.